Алағай балай болса алғашқы жұп, қазіргі қазақ айтысының жұлдызы Ринат Заитов. Ринатпен айтысатын Мейірбек Сұлтанхан. Ал ақындар, сәттілік. Шыққан сайын шуылдатқан қазақтар естіп қалып жүрмесін деп сөздерін экраннан қиып жатқан аузына ие болмай қаламын деп өзінің жағдайын қиындатқан қабыл ал бір сәлемді ағайындар биліктің бір дұшпаны Ринаттан Алдына келдім елім елесеңдер Керекті біреуіне теңесеңдер Алқалы топ ішіне келген кезде Жайым бар жасыным мен кеңесемдер Бақытты адам болмас менен асқан Осы сәт қуанышқа бөлесеңдер Тәуекелге тағы да бір шабытты шапалақпен желесеңдер Күрегін от үстістен от шығарып ескіріп қалды демей жебесеңдер Ағайын мен баяғы сол Ринатпын шапаны өзгеріпті демесеңдер Шап! Мейірбе аманбысың құнан айғыр Жолында арманыңның құламай жүр Сен едің жас саңыла сахнадағы Құзыннан айталатын құрап ой бір Алаған айтыстағы кәрі ғайын жылалсаң Жапырағын сұрамай жол Осы мен айтыспай ап қойсақ қой деп Айдалаға тұралай жүр Себебі түрелеусіз болған менен Тіліне қарап тұрсаң тірабай бұл Айтысқа келген кезде қарсыласты кетпеушен Сынамай міне бейбір сынамай бір Жасқанбай айта берген ал бауырым Ринатты қандай жері ұнамай жүр Елордаға келгенде ерінбейін Мен шығыстың жүрігі Топ көрсе тұрмас тебінбейін Есілге келіп тұрған соң Ертістей кетпен төгілмейін Айналайын Мейірбек Өрлігімді сұрасаң Тарбағатайдың төріндейін Кеңдігімді сұрасаң Ала көлдің көліндейі Шатақтығымды сұрасаң Әй аяқ өздің келіндей Намысымды менің айт сұрасаң 2000 қытайын келгенде Екелі тұрған шегімдей Ақтоғай менен қопада Қазақтың құрған шебіндей Қасыма келген ақынды Қалтыратып жіберем Тұғылға түскен келіндей Бағамды менің сұрасаң
Өскеменнің кеніндей қызуымды сұрасаң, Қаражырадағы көмірдей балқытып сені көрейін. Болсаң да қатты темірдей өзімнің де қанбас айызым. Шабытымның тергеп шапанымма төгілмей, сүйсініп келген елімді сүйіндіріп кетейін де ей Шығыс Қазақстанның жерінде. Тулаған тақымында қара кері, қарқыны бұл рекеңнің жаман еді. Келесап өзін өзі мақтап жатыр, жүзінде де мейірім шамал еді. Мейірбек кемшілікті теріп айтса, Ринат деген үлгі алған ағам еді. Мені де бір қиқулап қойыңыздар, Мейірбек те өзіңнің балаң еді. Өйткені қарсыласым Ринат боп тұр, болғанмен бұл айтыстың бәрі әдемі. Бір айналып кеп тұрған сахнада шырайын алып кетпесем жарар еді ау. Келла лилла лилла. Аралап алыс ауыл шеткі аймақты, арқаға айтыс көші тоқтай қапты. Ол өнерім ұлтыммен қауышып тұр, үйіріне қосқандай көк мойнақты. Көз алдыңа әкелсін ақындарың, кешегі нар манап көкен көп байғартты. Екі бала бірінші жұп боп шықса, екі қолды болама соқпай қатты. Шаттығыңды жырлайтын сәт келіп тұр, көпіртіп айта бермей көп қайбатты. Азаттыққа жетсем деп атқа қонып, бабалар семсер сүйіп серп байлапты. Қалың қолды бастаған хана былай, қалмақтардың бастарын доптай қақты. Сарарқамды бермейм деп сар орысқа, кененің кеудесіне кек қайнапты. 37 тұсында опасыздар, алаштың арыстарын оқ қайнапты. 86 сен бұзған жастарымды, содырлар деп көрсетті соттай қақты. Қайраттар танытпап бет қайраткер боп, жүргендердің бойында жоқ қайратты. 91-де егемен ел атанып, қазақтың маңдайынан бақтаймапты. Айырбастай алмаймын отанымды, берсе де 5 Франция 4 Тайландты. Алдын күні байқасаң, Астананың бораны бет қаратпас боптай қатты. Жалтыраған көк мұзда жаңылысып, көліктер көшелерді таппай қапты. Әй бірақ оған бола қиналмайды, тарихта көп көрген ел көп тайғақты. Ассалаумағалейкум армысыздар, көк бөрідей көрсеткен көпке айбатты. Көк тайғақтың бәрінен аман өтіп көгіне көтерген ел көк байрақта. Қара жерге көрпе бопты, сарай сары күз сарарқада келте кетті. Бораннан Аллаға шүкір аман шығып, елдің бәрі айтысқа ентелепті. Атағы мен шатағы қатар жүрген қасыма Ринатта ерке кепті. Өткендегі боранның болуына тап қазір тапқандаймын мен себепті. Әй осы біздің рекең мықты адам ғой, долданып домбырасын шерте кепті. Өзі кеше келген мен Астанаға мінезі төрт күн бұрын ерте кепті. Айтыста рекеңдей кім батыл еп, амандығын ел жүрген жылда тілеп. Шығыстың қыранына сәлем бердім, жетілген Шыңғыстаудай шыңда түлеп. Мен білетін рекен қай кезде де халықты шоу көрсетіп шулатып ед. Әкім мен депутатты аямайды, әңгіменің аяғын нұрға тіреп.
Махамбет көп маздатса, ақиқатты үкіметке қаймықпай үн қатып ет. Шымболат көп шыңғырып шындықты айтса, көпшіліктің көз жасын құрғатып ет. Басшылар сені көрсе безектейді, басыма тудырат деп күнді ақырет. Солардың себебінен соңғы кезде қылыштай қызыл тілін қында тұрет. Ал бүгінгі айтыстың жөні бөлек, сахынаға сән берген түрлі ақын кеп, мәдениет министрі ұйытқы боп шайырлардың шабытын шыңдатып ет. Жұртымды зайытып пен қауыштырып, жұдырықтай жүректі тулатып ет. Айтыстың жолақ жонды жолбарысы ірекеңдей шынымен кім батыр ет. Жоғалған жолбарысты тауып берген министр арыстанға мың рахмет. Ұқсамайсыз не бақсы не бол молдаға, долданып доқ көрсеттің неге ондаға, келе салып өзіңді мақтап жатсың, құрайтын жан емессің өлең жаңа, жігітті бәрекелді өлтіреді, масайрама мықтысың деген аға, кіші пейіл болады білімді адам деп бекер айтқан жоқ қой Кенен баба. Бұрында 4-5 рет айтысқанбыз, ол жағын отқан шығар елен қара. Нұрғаланы сөз қылып Алматыда апқайтты қазылардан төмен баға. Қызылорда мен Семейде шыққанда да сынадың Астананы сен онда да. Әйтеуір бұл қаланың кемшілігін айтыс болса көрушең менен ғана. Ал енді ірекеңмен айтсайын, бойында бар жігітсің өнер дара. Құрметпенен аузына тілі сыймай отыр мекен, шенеунікті шынауға шебер бала. Ендеше құрметпенен сөз берейін айтыста тірі жүрген легендаға. Бүгін қандай тосын сый алып келдің, өзім жақсы көретін ел ордаңа келді. Шап! Мейірбек, мезгілсіз деу шамданасың. Тереңді ойланатын барма басың. Ол рас, Астананы көп сынадым. Сен оған неменеге таңданасың. Өзімді өзім мақтап отырамын, бұл күнде дәл осылай жамбағасың. Менде бір ақ кер жорғамын деп жырлаған, жолдарын ақтандардың таңдағасын. Өзімді өзім мақтап жұбатамын, қазақтың мақтар жері қалмағасын. Түрткінде тыпыршымас баталғай, айтайын Астанаңды қапа қылмай. Жер бетін жет айналып келсем дағы, қала жоқ осы сұлу шаһарымдай. Жарқырап тұратұғын күні түні Астана, Қазақстанның моторындай. Тек қана салынуы созылды ғой Меккеге Құнанбайдың сапарындай. Қаз қатар тізіледі зәулім үйлер, сақтардың салтанатты қатарындай. Асықпай дамып келе жатыр екен аман жол, Әлтайыптың мақамындай. Көбейіп
тұрғындары келеді екен Балғынбек Имашевтің сақалындай. Әйтеуір Астана мен жұбатамын күн сайын қазып жатқан отанымдай. Елорда менің жалғыз мақтанышым, кедейді тойға киер шапанымдай. Мен емес өз отаным тілдей тұғын, мен емес өз жақыным күндей тұғын. Сынасам Астананы шындықты айттым, ешқандай қастық емес бұл дейтінің. Мысалы Астанада бастықтар көп, көзіне басқа жұртты ілмей тұғын. Мысалы Астанада министр бар, қазақтың қасіретін білмей тұғын. Қазақты байып кетті деп сынайды, адамдар атқа мініп жүрмей тұғын. Үкімет неге ескертіп айтпады екен, қазақтар бірдей өмір сүрмейтінін. Астана қаласынан басқа жерлер 30 ел қатарына кірмейтінін. Келікбайт қазақ, Астана жаққа келікбайт, өмірдің қандай болу керегін көрікбайт. Бесешке айдап ысқырығымен жер жарған, Экспо деген ертегі шарды көрікбайт. Келікбайт, Экспо деген ертегі шарға еніпбайт. Театр мешіт, үйімен мейрам ханама, қалдырмай бірін арала кәне арала. Ауылда кейбір ішетін су жоқ, ал мұнда ұстайды вайфай далада аялдамада. Арала ақшасы жоқтар мынандай қала саламай. Есіне алмас аудан мен ауыл жайлауды, білетін жалғыз екрандардан сайрауды. Министрлер мен депутаттар бар бұл жақта, қоқаңдап жүрген қолынан жасап сайлауды. Байлаулы ұмытып жүрген қазақтың қамын ойлауды. Бәйтерек менен қанша тұрды да көресің, түкіріп қойма түрмеге онда енесің. Келер елі ақорда деген ерекше сарай көз тартар, барықпай қарғам елемей кетті демесін. Кім білсін бәлкім президентті де көресін. Ордаға барсаң тұсау кетпей ерте бар, қасыңа үш тіл білетін біреу ерте бар. Көк жәшік құрар арыздың бәрін жазып сал, рекеннің осы сағыныш күйін шерте бар. Елорда жаққа әбетке дейін ерте бар. Келікбайт қазақ, елордамызға келікбайт. Шенеуніктер мен шіріген байды көрікбайт. Қазақтың бәрі осындай өмір сүрсе деп, Құдайдан тілеп көзіңнің жасын төгіп бай. Келіп бай елорда жаққа, қолың бос болса келіп бай. Отырса мейірбектей бұл қасында, ағасы оған мойын бұрмасын ба. Санады бей көрмегін шағарыңды, айтылған әрбір сөзім шын расында. Сен бірақ түсінбейтін жан емессің, сыры бар бір сардарсың тұлғасында. Қатысы қарсыластың сен емес пе, қашатын еркегіңде ұрғашыңда.
жырларың миллиардтармен мұңдасуда, жырларың жұртыңменен сырласуда. Мекоштың әрбір айтқан сөзі қымбат, теңгемен жағаласып туғасын ба? Жалғыза кемшілігің тайғақтайсың, ортада жақсы бастап тынбасында, әй бірақ табандылық қайдан болсын, қазақтың теңгесінің құрдасында. Оу, айтыстың Ринат жұлдыз аспанында, тәп-тәуір мақтап еді бас жағында. Теңгенің құрдасы деп Мейірбекті тіліңменен бір түйреп тастадың ба? 91-мен алысып бітіп едің, 93-пен тіресе бастадың ба? Ой! Ойым жоқ сізді бөлек қоймақ менің, елорданың мейрамын тойлап делім, тойлап делім. Тойға кеп отырсаң да, Ринат аға, күдікті көңіліңнен жоймап бедің. Сен менен басың бар ма деп сұрадың, бұл сұрағың шынымен бойда. Бол дәттеңім, іреге ашуланып кетесің ау, саясатқа тым терең бойлап бедім. Астанада тұратын жанның бәрі, бәрінің басы жоқ деп ойлап бедің ай. О, келдің бе кемшілікті діттеп ағай, соққыңыз шығады екен тіккен адай. Тойға кеп отырғанда ойлап едім, тіл табысып кетер деп жұртпен оңай. Ірекеңнің күндей боп күлімдеуден бұлттай боп түнеруі тіптен оңай. Қайтадан Астананы жамандадың, ұшкендей сөйлейсің бұлтпен абай. Әй бірақ оған несін таңғалайын, кемшілікті кеп тұрса жүктеп абай. Ринаттан мақтау сөз тосқаныңша, мылқаудың сөйлегенін күткен оңай. Таңғалдырған баралапты бас бармақпен, бұл елде бұл жерді бағалапты. Құрылыстың барлығын айтып беттің, рекеңді дей алмаймын жала жапты. 20 жылда салынған зәулім үйлер шаһарымның шырайын жаңалапты. Жыл сайын ауыл жақтан жұмыс іздеп қанша қандас бетке алат қала жақты. Құрылысқа тұрдым деп мәз болады, басына қондырғандай дара бақты. Балам жұмыс тапты деп Астанада ауылда мәз болады ана қатты. Ал бірақ та байқасаң сол жұмыста жалақының төменін қазақ апты. Әр кемшілік жасаса сол қазақтың айлығын кесіп тастап жазаға жазалапты. Құлпырып құрылыстың, құлпырған құрылыстың тасасында қаншама жасырынған қаза жатты. Құнын даулап кім қазір елеп жатыр құрылыстан құлап өлген азаматты. Асыраушы айрылып адамынан, жетім әйел, жетімек, жесір әйел, жетімек бала жатты. Соларға бір соттасып жеңеттейсің, жоғарылар тергеуді таза жапты. Таза жапты дегенің түсіндікті, артында пора-пора пара жатты. Ал үндіс араппенен түріктердің қайсысын мұндай сұрақ мазалапты? Олардың шығындарын түгел төлеп, айыптылар алады жаза қатты. Құрылыста дөкейлерге айтатыным, ұмытпаңдар Құдай мен қанағатты. Өзіңнің қандасыңнан аяйсың ба өзбек пен үндіс алған қаражатты? Дүниеде зәулім үй салғанменен түбінде бетке аламыз мазаратты. Қарапайым қазақтың ақысын жеп, о дүниеде кешпеңдер бар азапты.
Қарапайым қазақтың ақысын жеп, о дүниеде кешпеңдер бар азапты. Жалғанды жалпағынан бастаңдар да, парамен шеше алмайсың ана жақта уайым. Оп, ту сыртыңнан қанжарын қада бәле, туыстарың болғанмен арада көп. Елбасының жолдауын өткен жолы қалың ел бас бармақпен бағала бер. Түйінді мәселені түгел айтты, әр сөзін экраннан қараған ек. Бірақ та жолдау келсе, бізде қазір шенділер тауып алды жаман әден. Баяғы мұғалімді жинап алып, жиналыс өткізеді далада көп. Түсінікті нәрсені түсіндіреді, ақыл айтып тұрғандай балаға кеп. Мен қазір шыныменен уайымдаймын, шенеунік тағысылдау табама деп. Жолдауды түсіндірем деп жүргенде келесі жолдау келіп қалама деп. Өз басын қазақ үшін бәс кеткен өзбек Әли Жәнібеков ағалар еді. Шеген деп шекараңды алып қалған Жұмабек Тәшеновтей қаранар еді. Солардың өткенінен өнеге алмай, көкелерім көбейді салар әлек. Жеріміз сатылады деген кезде жерден басын алуға жарама бет. Тоқалына тон сыйлап тоғыз қабат, тойып жүр той тойлап тойынып жүр параға көп. Солардың барлығына айтатыным, халықты болып жүрген қана бәлек. Қазаққа қырық қала салып берген Қонаевтың рухынан садаға кетай. Сахнаға бауыр әні келесап кемшілікті түгел айтты, рекеңнің қатты екен адуыны. Екінші кезегінде мұндай болды, үшіншіде не болады шабуылы. Сәйкестік емес шығар бұл айтыстың ақорданың қасынан табылуы. Не де болса байқайық бұл Ринаттың тілінен төгілмесін тағыдуы. Үште ашылуы үште болған бұл айтысты, үш жарымда болмасын жабылуы ғой. Жап! Әй! Жейді ғой айтыс жәйлі балан қайғы, айтысты жабама деп алаңдайды. Немене осы айтысты жабады деп жағынып мақтаймыз ба жаманбайды? Қалайша өтірікті көп көбірде емін, жұтқанда ракетадан талам қайғы. Мен қалай жалған күлем сахнада, жоғалса бар байлығым оралмайды. Қазаққа жолдау емес қолдау керек, ол болмай мемлекетім оңалмайды. Мейірбек ешқашанда алаңдама, ақынның бетін ешкім қағалмайды. Қазақтай жолбарысым аман болса, айтыстығын аузын ешкім жабалмайды. Арман әнім, ойында жұлдызыңның жамбағанын. Бүгінде көкелерім шығып алып, қазақты мақтап жатса таңданамын. Мен көрген көріністер мүлде басқа, оны да айтпасыма бармама алым. Мен бүгін қазақпын деп қоқаңдаймын, өзбек пен ұйғырларға жалданамын. Еврей үндістердің шахтері боп, асырап отбасымды малданамын. Қожасы Қытай болып кетеме деп қорқамын мынау жатқан сардаланың. Өйткені
өз көзіммен көріп жүрмін қазақтың қасиеті қалмағанын. Осының дәлеліндей көкпарда да өзбекті жеңіп кете алмағанын. Мәңгілік ел болам деп кімге керек өзімді құрбекерге алдығанын. Десек мынау құтталадан жөн болар ақиқатқа тік қараған. Бұл күнде көрінген ұлт қоқаңдайды, табанын елімізге нықтамаған. Қазақтың қызын Қытай алып жатса үндемес қазақ отыр бұқпалаған. Әрине естіледі жұртқа жаман. Көрінген есігіңді теуіп кірер, болмаса ілгегіңмен тұтқан аман. Білмеймін қашан енді қашан сілкінеді костюмды көкелерім ұлт қараған. Алдымда бір құдайдың жауап берсін қазақты сатып қонап жұтқан адам. Қазақстан қазы қақпағы жоқ қара қазан, көрінген ит тұмсығын тақпалаған. Айтылған ойым тыңдалса, айтылған ойым тыңдалса төбелетіп көрейін. Тексіздер үнсіз тыңғанша айтып айтпай не керек айналайын мейірбек. Өтірік деме ағаңыз, шындығын айтып шыңдалса мен үндемей ақ қояр ем. Хабардан көріп жатқаның өмірде де шын болса, мұғалім мен дәрігердің айлығы 250 мың болса. Құласса бас құлтпен қазақтыкі жөндейтін ер азамат бір болса, шырылдамаймын қалайша, көрген күнім мұң болса, ұрпағымның аузында бір емес үш тіл болса, қалдылар қаптаған балалық жоқ балағы жоқтар таптаған. Алабажақ дін болса мен үндемей ақ жүрер ем. Осы байтақ даламда қазақ деген ұлтымда соқыр тиындай құм болса, сендер құсап мейірбек билікті мақтап жүрер ем. Бүкіл Қазақстан Нұрлан Сабай көк нөсердей күркіреп, көк нөсердей күркіреп, көк-көк жасындай күркіреп, көсірдей көрсем сіркіреп, ағайын жұртым қолдаса көрейін тағы дүркіреп, айналайын жұртым ау мендегі жатқан бір тілек. Қазағымды ойласам оң жағыма мұң түнеп, сол жағымнан жыр түнеп, айтатын бәріне оянса деп оятсам деп ем. Тамызда кішкентай ғана шыр болып заманым тазы боп шала алмадың, кеткеннен заман күлкі боп. Бұл қазақты ойласам ойын менен күлкі жоқ, айып етпе ағайын. Артық кетсе артық кетіп жатсақ біз, артық кетіп жатсақ біз, сүйексіз тілдің пульті жоқ ай. Масқараға демеді Ринатты жасқанама, тойынған шенділерді сынадың ау, тоқпала дос болмайды ашпалаға. Халқаралық айтыс қой бүгінгі айтыс, қонақтар келіп жатыр басқадаға.
Қырғыздардың алдында өз елімді жамандап қаламыз ба масқараға? Бішкекті жамандайтын бір қырғыз жоқ. Өлеңіне оштарын қосқан аға. Фариза апам құсап айтар болсам, табылмайды алтынға ақшаға да. Жамандасаң еліңді біреу әкеп, жақсы жерін береме басқа бала. Кезінде бұластана құшақ ашты Ринат Зайтыптай жас балаға. Өзіңде үш жыл бойы студент боп тұрып ең Евразия общагада. Қаншама халық мұнда жүр емес пе, қол жетпей жүрсе де баспанаға. Сондықтан жар жылауды не қыласыз, өлеңіңді тұрған жоқ қостабаға. 1 миллион қазақ сыймай, қазақ сыйым жүрік тұрған жоқ па, бір өзің сыймай кеткен Астанаға орай. Ол сөйлесе ақиқатты бұқпай тіліп, ақынмын арнамысын шықпай тұғын. Астанады сөз қылсам жөн болады, азапты жолдан көрген жұрттай туым. Неге осы қаладағы көшелердің жыл сайын жаңартамыз сырттай түрін? Жаңа әкім келсе төсейді жаңа асфальт. Шынымен осы менің ұқпайтыным. Көшелерді жауып тастап мұң болады, жұмысқа түзу бар тік қайтуым. Бір жыл өтпей араға уақыт салып, шаруаны кез келеді нықтай тұғын. Қой терісі емес қой, айт асфальт деген қойып қойсаң бір жерде құрттай тұғын. Ал қаланың сыртында ауылдардың қайғысын қайбасшы бар құнттай тұғын. Илинка талапкерде жаңбыр жауса, илинка талапкерде адам бар ма, балағын балшық суға тықпай тұғын. Қосшы мен қояндының тұрғындары жаңбыр жауса түнертет бұлттай тұғын. Сол жаққа тақтайдай жол салып берсе, талай жыл тұрар еді құртпай құнын. Депутаттар неге оған жағашпайды, парламентте отырып ұйықтай тұғын. Құқық қорғау органы қайда қарай, құлқының жемқорлардың құлттай тұғын. Әкімдері де түсінер кез келді ғой, ұтылмаса бұл істен ұтпайтынын. Асфальтты жыл сайын қазғанменен астынан алтын адам шықпайтынын. Ішін көп айтты ғой рекең шығып, қабағы қаңтардан да екен суық. Мен айтам тас жолдағы тауқыметті, сөйлесем бетерден де бетер шығып. Семейдің кедір бұдыр жолдарында көлігіңнің мосысы кетер сынып. Жол жүрсен Қызылордадан Жезқазғанға шопырлар көздің жасын жетер сығып. Арасы Атырау мен Астраханның алдарының шапанында екен шұрық. Солардың кесірінен жол апаты көбейгенін елге ақпар етем суық. Жақынынан айырылып талай адам өмірін өкінішпен өтер сүріп. Алдымен жолымызды тегістейік, бар десек біздің елде не кемшілік. 40 жамау жолдардан құтылмаса 30 елге кірем деу бекершілік ай. Ақиқат пен қаз алтындар, ағайын өздеріңсің таз алтындар. Көлікті тізгіндеген шопырлардың көңілінің қырыпсын жазар кім бар? Аттап бассақ көбейтті камераны, айыппұлдың мөлшерін өз айқындар. Сергектен секем алып қалды халық, тапқаныңды тамақтан тез алқындар. Экспоға жұмсалған қаражатты жұрттанға солай жинайтын азартың бар. Олаздай гәйлерде қаптап жатыр қалтаңды қарақшыдай қажайтындар. Министр Қасымовқа айтарым сол, десеңдер бәту әлі сөз айтындар. Жолға бөлген ақшаны жолдан құртпай, тендерде жемқорлықты азайтыңдар, тазартыңдар. Жолдағы полицияны көбейткенше, жолдағы коррупцияны азайтыңдар. Ағамыз алдымызды орайтқанша,
сөйлеген дұрыс қой көп айтқанша. Қытай, өзбек, ұйғырлар басымды дейді. Жағдайлар болып жатыр жән айтқанша. Өзің барып ірекен естемедің ақылды айтыстарға кеп айтқанша. Есірген эстраданы түзесеңші. Мейірбекке ақыл, мейірбекке ақылды кеп айтқанша. Құдай берген талантын жерге тығып, Құдай берген Димашқа жөн айтқанша. Шотан қарындас дейтін өлең жазып, мәнсіз әннің мәтінін мол айтқанша. Ақылбек, Ақылбектің концертінде бибилебең көз жасадың сахнада көл айтқанша. Шынымен Ринат іске кіріссеңші, өтірік елдің қамын жеп айтқанша. Ақылымды қолдансай осыларға, Ақылбекпен қосылып деп айтқанша. Сен маған айта берме әр нәрсені, үйді өзен оңдырмаймын қарғым сені. Менімен шыққан ақын репті айтады сол жерден бітік бала толғау шегі. Негізі ақын адам қарсыласын, шықпастан біразырақ барлау шеді. Сен құса өткен кеткен өсекті айтпай қақпаның дұрысына тамдау шеді. Елімбе еркелесем ойнап күлем, қандай жай айтәуреге салған сені. Тегінде өздер істей алмайтындар, істеген адамдарды қарғау шеді. Әйтпесе жалғыз ғана мен емеспін, қазақтың даласында қалған сер алмай. Мен сенің аяғыңнан салған жоқпын, ішінде жүрмеген соң жалған көптің. Сен маған шындықты айт деп отырсың ба, іздесем тым алысқа барған жоқпын. Шыдап көр шындықты айтса ақын алдан, кеудемде талай-талай жатыр арман. Бастайын білімімнің жағдайынан, ұрпақтың бүйіріне батып алған. Бұл күнде Қазақстанда жұлдыздар көп, магистр дипломын сатып алған. Жарасар өздігімен ерлесе де, ойымды жеткізейін ендешеге. Бүгінде қаптап кеткен ғалымдар көп, есігін кабинеттің көрмесе де, мен емес таныстармен ерегескен. Кезім жоқ үлкен сөзін бөлегескен. Жақында магистрант болып шыққан гранттағы студент бірі сен емес пе? Алады өздігінше жүлден әргім, түсінбей қап жүрмесін мүлде қалқың. Мейірбек шыншыз бол, шыншыл болсаң айтып көрші, дипломды қалай алдың, кімнен алдың? Сұрағыңды қойдың ау жөн секілді, жәрайды жауап берем ер секілді. Диқандай академик ағай отыр, шәкіртке сабақ берген мен секілді. Аллаға шүкір бітірдім магистрді, оқудан қуылғам жоқ сен секілді. Ағамның шарықтады биікке ақылы, болмаса да өнердің диктаторы. Маңайға бұрынғыдай маңғаз емес, маңдайына көпті аяқ тиіп тақыры. Хайппенен халықты қатар қолдар, бейбіт күннің сенедің хит батыры. Ал ендеше аман бол көріскенше, алаштың аймаңдайлы,
сүйікті ақыны, қазақтың жоқ жітігін түгендеген атақты Ринат Заид Рифғатұлы ауай. Тарихта байқап тұрсаң рас маңыз бар, хабарымыз өткен күннен жақсаңыздар. Айтысты тоқта деген хабар келді, қойылатын өлеңге жақшамыз бар. Ринаттай айқасқан арыстан мен Мейірбектей жас баламды қоштаңыздар. Жастарды келер жылы, жастардың жылы дейді елбасының пікірін растаңыздар. Жастарды ағайын келер жылға қалдырмая, қолдауды осы кезден бастаңыздар. Алдымда елім барда қолдайтұғын, кезім қойды домбыралы толғайтұғын. Ешкімде мен оқудан құған жоқ еп. Бауырым, ой айтсаңшы оңдайтұғын, мен бір жыл оқып болып өзім кеткем. Адамдар көбейген соң қорлайтұғын, мен 17 жыл бұрын мен біліп кеткем. Бұл жерде адалдықтың болмайтұғын. Қошеметтеріңіз құрметті қалайық. Ринат Саидов, Мейірбек Сұлтанхан. Ал енді екі ақынның бағасын білейік. Құрметті қазылар алқасы, айтысты бірінші болып бастаған Ринат Заидовтың ұпайы. Он. 9, 1-9 қалған 10. Мейірбек Сұлтанхан, 10. Бер айналдырсаңыздар, көріп жатыр. Бағаларыңызды, нұрдыр аға, 10. Түгел 10. Момай! Момай! Мұрсемес! Ақындар, рахмет айтыстарыңызға. Ал құрметті. Айтысады, сол себепті келесі ақындарға да сөз берейік, сәл тұрыш алсаңыздар. Рахмет, Ринат Мейірбек.